Еліміздің бас прокуратурасы қаңтар оқиғасы кезінде азаптаудан көз жұмған үш адамның өліміне байланысты тергеуді аяқтады. Жаппай тәртіпсіздік кезінде аталған фактілерді құзырлы орган үш іспен қарап жатыр екен. Яғни адам өлтіру, қызметін асыра пайдалану және азаптау. Бас прокурордың орынбасары Әсет Шыңдалиев бұл істерді тергеу қиын болғандықтан ұзаққа созылды дейді. Айтуынша, бейберекетте көп адам көз жұмып, олар бірден мәйітханаға жеткізілгендіктен тергеушілер оқиға орнына барып үлгермепті. В это время следственные группы фактически... Қаңтар оқиғасы кезінде тергеу тобына оқиға орнына барып, мәселенің мән-жайын түсіну қиын болды. Өйткені қаза болғандар еш құжатсыз, дәлел болатын заттарсыз мәйітханаға жеткізіліп жатты. Ал марқұмдардың туыстары оларды мәйітханадан алып, бірден жерлеп тастап отырды. Мұндай кезде тергеу жүргізу ауырлай. Дегенмен қазір қаза болғандардың маршруты анықталып, баллистикалық экспертиза тағайындалды. Салыстыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жалпы қаңтар оқиғасы бойынша 1500-дей адам рақымшылыққа ілігеді. Бас прокуратураның мәліметінше бұл болжамды санғана. Себебі кейбірінің ісі тоқтатылып жатса, енді бір істе жаңа фигуранттар пайда болуда. Бір анығы, кәсіпкер Қайрат Құдайбергенмен Дики Арман лақабатымен танылған Арман Жұмагелдиев рақымшылыққа ілікпейді. Себебі олар жаппай тәртіпсіздікті ұйымдастырушы ретінде тергеліп жатыр екен. Жаппай тәртіпсіздікті ұйымдастырушылар рақымшылыққа жатпайды. Тек қана қатысушылар ғана жатады. Бізде басым бөлігі осы жаппай тәртіпсіздігін, осы қаңтар оқиғаның қылмыс жасаған адамдардың басым бөлігі ол сол кәдімгі қатысқандар.